Түлектер жаппай ОБТ тапсырып, гранттардың тізімінен аты жөнін іздеп, біреу талып, біреу жылап шарқырғанда 600 бала аяқты аспанға көтеріп қойбақ студент атанды. Өйткен олар көктемде отан алдындағы борышын өтеп қайтқандар. Жігіттерге жақсы мүмкіндік бар деп еді ғой қорғаныстағылар. Міне сол жаңалық жүзеге аса бастады. Әскерден келген бозбалалардың кім болғысы келетінін сюжеттен көріңіз. Ақтөбе технологиялық колледжін тәмамдаған Аман Дәулет бүгінде әскери борышын өтеп келген. Армияда жүріп жоғары оқу орнына тегін оқуға болатынын естиді. Таңдауы бірден Ақтөбедегі әуе қорғаныс күштері институтына түседі. Қазір әуе кемелеріне техникалық қызмет көрсету мамандығында оқып жүр. Апшалай гарнизоны 35-ші гвардиялық десантты шабуылдаушы бригадасы. Ол жерде өзімді жақсы қырдан танытқан соң, срочинг 2.0 атты бағдарлама бойынша шеңіске сертификат ұтып алдым сондай. Болашақта жоспарларыңыз қандай? Білікті офицер болу, Қазақстан Республикасы қызмет ету. Тек Ақтөбе облысының өзінде 49 сарбаз студент атаныпты. Бәрі де көктемде әскерден оралғандар. Оларға еліміздегі 73 жоғары оқу орнының ішінен қалағанын таңдауға мүмкіндік берген. Арасында Ақтөбедегі әскери институт пен медицина университеті бар. Әскерде жүргенде спорттық дайындығыңды, атыс дайындығыңды жақсы көрсетсең, өзінің керек бағаларын да аласың. Кез келген өз таңдауға мүмкіндік берді. Мен өзім әуе қорғаныс күштерін таңдадым. Курсанттар өзі қаралып жастарға мұндай мүмкіндікті пайдаланған жөн деп кеңес береді. Ал әскери комиссариаттағылар бұрынғыдай әскерден қашатындар азаяды деп отыр. Қазірдің өзінде келер жылға оқуға түсуге өтініш білдіріп жатқандар көп. Әскери билетпен пайдалана отырып, 2 жылдың ішінде қалаған жоғары оқу орнына ентісіз ақылы немесе ақысы негізде түсе алады. Мерзімділік 2 деген сол сайтқа кіреді. Сарбаз өзінің ЖСЕ-нін 23 көктемде күзде кеткен уақытын жазады. Сол жерде бағалары көрініп тұр. Сосын сол бағалары арқылы ол жоғары оқу орындарына қабылданады. Әскери борышын өтегендер тегін білім алудан іріктеуге қатысу үшін Қорғаныс министрлігінің срочники ақпараттық жүйесіне тіркелгені жөн. Қазір 38 мыңнан астам сарбаз осы сатыдан өткен. Ақбай Сұлтанмұратов, Марат Ақажанов, Еуразия 1 арнасы, Ақтөбеден.